Екібастұз әкімінің бірыңғай қабылдау күні бұл жолы қалалық әкімдіктің қабырғасында өтті. Оған шаһар басынан бөлек қалалық мәслихат хатшысы Болат Құсбеков, әкімдіктің дербес бөлімдері мен қаладағы маңызды кәсіпорын басшылары арнайы қатысты. Алғашқы болып қабылдауға кірген Ажар Мирғалиевана тұрғын үй мәселесі алаңдатып отыр. Бүгінде жалғыз ұлы, келіні және қос немересі мен былтыр ғана үкіметтен берілген аядай бір бөлмеде күн кешіп жүрген мүмкіндігі шектеулі жан осы мәселені шешіп беруін сұрады. Жалпы ауданы 13 шаршы метр пәтерде 5 адам тұрамыз. Шынымды айтсам, пәтердің тарлығынан тыныстау қиын. 2006 жылдан бастап мүгедектер қоғамында жұмыс істедім. Биыл одан шығып, халыққа қызмет көрсету орталығына жұмысқа тұрдым. Таңнан кешке дейін жұмыстамын. Немеремнің үлкені келер жылы мектепке барады. Пәтерді кеңейту мүмкіндігі бар ма? Осы жағдайды білейін деп едім. Өткен жылы сізге бір бөлмелі пәтер берілгендігінен сіз кезектен алып тасталдыңыз. Бірақ сіздің балаларыңыз пәтер кезегіне тұра алады. Қазір оларды қандай санат бойынша кезекке тұрғыза алатынымызды қарастыру керек. Бұл мәселенің шешімі тек осы ғана. Королев көшесі 82 мекенжайының тұрғыны Зинаида әжей осымен 15 жылға жуық уақыт шатырдан су ағатынын айтып шағымданды. Бұрындары тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне мәселесін айта барған кейуанаға әзірге тек жертөледе жөндеу жұмыстары жоспарландығы айтылған. Бұл мәселеге қатысты шаһар басы жауапты бөлімге осы кіреберіс ішінде ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізуге акт жасауға тапсырма берді. Бүгінде қария ана бұл пәтерде жалғыз тұрады. Шатырдан бөлек те мазалайтын мәселе жетіп артылады дейді. Подъезд вообще безобразие творится. Подъезд іші мүлдем адам көргісіз. Кешқұрым жігіттер жиналып, шылым шегіп, қоқысқа айналдырды. Өзім 5-ші қабатта тұрамын. Төбемен қабырғаның бәрі қап-қара. Көршілердің бірі жөндеу жұмыстарын жасап, барлық қалдықтарды подъезд жанына үйіп кеткен. Жатқанына бір ай болды. Айтарға сөз жоқ. Учаскелік инспектор мен тұрғын үй инспекциясы бөлімінің өкілдері үйлеріңізде рейдтер жүргізіп тұратын болады. Бейтаныс адамдардың шоғырланбауы үшін әрине. Ал қоқыс жағына келсек, барлық құрылыс материалдарына жататын қоқысты пәтер иелері өздері шығарулары керек. Бұл үйіндіні қай пәтер шығарғандығын анықтаймыз, апта соңына дейін бұл мәселені шешеміз. Егер қоқыс шығарылмаса, айыппұл салу ретінде шара қолданамыз. Мемлекеттік тілдің қолданылуын кеңейту жағдайын және тіл туралы заңнаманы сақтамаған кейбір мекемелерге қатысты тиісті шаралардың қолданылуын сұрай келген тіл жанашыры қаламызға белгілі азамат Жұмағали Қоғабайға қала басы бұл мәселелерді әкімдіктің жанында құрылған тіл туралы комиссия отырысында қарастыратынын жеткізді. Қақаған аязды үй ішінде осымен 3-ші жыл жылусыз күн кешіп отырған Қабдышүкір Ыбырайұлының жағдайы да көпті таңғалдырды. Кеншілер көшесі 65 мекенжайында тұратын ақсақалдың айтуы бойынша бүгінде пәтер ішіндегі температура 15 градустан аспайды. Үйдің сыртқы кіретін бөлме кішкентай, сол ғана жылы, қалған зал, содан кейін менің спальня, одан кейін кухня, кухня мен спальня вообще испайласа тұрусыз. Киімін ұйықтайды, шапкамен жатады. Мен жатқанда екі свитермен жатамын, жылы свитер кием, жылы тоқа. Үстіме жабылатын жылы көрпе қалып. Оның үстінен өзбектің сырма шапаны жамау жауып жатады. Күні түн обогреватель қоямын, қазір екі тариф төлеймін мен. Теплоға бір төлейміз, сегізден теплоға ақша алады. Содан кейін светке обогреватель тартады ғой, оған тағы төлеймін. Бұл сұмдық қойдым, өзім 90-да мың ғана. 90 жастағы ақсақалдың бұл өтініші жақында шешіліп қалуы міндетті. Себебі қала басы бұл мәселені қарап, тексеріс жұмыстарын жүргізіп, қажетті шараларды қолдануды жауапты кәсіпорын Екібастұз жылу желілеріне тапсырды. Жалпы қала әкімі бірыңғай қабылдау күнінде бас аяғы 50-ден астам екібастұздықтың өтініш тілегін тыңдап жауап берді.